Ирак парламенті этникалық күрд ұлтының өкілі Фуат Масумды президент етіп сайлады. Белгілі болғанда елдің президентін тағайындау көптеген кедергілермен қатар жүрген. Себебі билік өкілдерінің мәлімдеуінше оның барысында Ирак аумағындағы қарулы жасақтар оларға қысым көрсетуге тырысқан. Ирак жерінде президент премьер-министрден кейінгі маңызды мемлекеттік лауазымға жатады. Ал одан кейінгі орын парламент спикері. Бұл лауазымды өткен аптада сунниттердің өкілі Салим Джаури иеленді. Ал Ирактың жаңа премьер-министрі тамыздың ортасына таяу белгілі болмақ.